Глинка атындағы музыка мектебінің концерт залы тәртіп сақшылары мен мемлекеттік қызметшілерге толы. Осы мерекелік салтанатты шара солардың құрметіне. Мемлекеттік әнұранымыз орындалғасын төрге жергілікті атқарушы биліктің басшысы шықты. Қайрат Теміршотұлы екібастұздық мемлекеттік қызметшілер облыстық деңгейдегі сайыста бас жүлдені жеңіп алғанын, ал полицейлеріміз шағын футболдан өткен облыстық жарыста бірінші орын алғанын айтып отырғандарға жақсы хабар естіртті. Сонымен қатар мемлекеттік қызметтің және құқық қорғау органдарының ардагерлеріне шын жүректен алғысын білдірді. Құрметті әртістер, сіздердің халыққа қызмет ету жолындағы игі істеріңізге табыс, жақсылық пен бейбітшілік, даналық, сабырлық және адалдық. Отбасыларыңызға бақыт пен махаббат тілеймін. Мерекелеріңізбен, құрметті әртістер. Салтанатты шара марапаттаулармен жалғасты. Бүгін қатарда жүрген қызметкерлермен бірге ардагерлерге де құрмет көрсетілді. Екібастұз қаласы әкімінің құрмет грамотасымен наградталсын. Наградить почетной грамотой акима города Екібастұза. Батижамал Болпаққызы Тусупова, мемлекеттік қызмет ардагері. Әкімнің қолынан өз марапаттарын сонымен қатар ішкі істер қызметінің ардагерлері Александр Жеребцов, Осман Ибаков, бас спортшымыз Зейнеп Нүркенова және тағы басқалар алды. Депутаттық корпус атынан мәслихат хатшысы Болат Құсбеков құттықтап, ол да бірқатар қызметкерлерге құрмет көрсетіп, мәслихаттың атынан марапаттап өтті. Кезекті сөз қаламыздың бас полицейіне берілді. Бүгінгі өткізіліп жатқан іс-шара қаламыздың әкімі және әкімшіліктің қолдауымен және полиция қызметкерлеріміздің бірлесіп отырғызып отқан іс-шара. Осы сәтті пайдалана отырып, әр полиция қызметкерінің және мемлекеттік қызметкердің ел алдында, халық алдында істеп жатқан қызметкерлері жеңісті және нәтижелі болсын деп тілеймін. Мен ойлаймын, біздің бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, өйсіп бірігіп жұмыс істеп жатқан қызметіміз жеңіс ел алдында өзінің жеңісін береді деп елбасымыз айтып кеткендей, бірлесіп жұмыс істесек, алар асуымыз алда деп ойлаймын. Құрметті қызметкерлер, полиция қызметкерлері, мерекелеріңіз құтты болсын. Абай Қуатбайұлы қол астында еңбек етіп жүрген тәртіп сақшыларының үздіктерін облыстық ішкі істер департаментінің қалалық ішкі істер басқармасының атынан марапаттады. Өз функционалдық міндеттерін адал орындағаны, ізін суытпай қылмыстарды ашқаны, жұмысында жоғары көрсеткіштерді үшін және Қазақстан полиция күн мерекелеуіне орай Павлодар облысы ішкі істер департаменті бастығының грамотасыменен наградталады. Рахметов Қуандық Байболатұлы, жергілікті полиция қызметінің учаскелік полиция инспекторы, полиция капитаны. Ал жергілікті өнерпаздар қос мерекені біріктірген шараның сәнін келтіріп, шағын концерттік бағдарламаларын ұсынды. Ел болашағы бүлдіршіндеріміз өздерінің тақпақтарын тәртіп сақшыларына арнады. 102-ге телефон тағы да шалынды. Маңызды хабарды тыңдады. Қағылған дабылға күшейтер нарядты жеделдеп жетеді полиция отряды.